Әлемде 60 жастан асқан 700 миллиондай адам бар. Бұл көрсеткіш 2050 жылға қарай 2 миллиардқа жетіп, әлем халқының 20% құрамақ. Біздің елдегі қариялар саны қанша, олар қандай жағдайда өмір сүріп жатыр? Жақсы қария қазына дейді қазақта. Қарттарымыздың қазынаға бергісіз тағылымын алдық. Енді не бере аламыз? Бір тамшы оқиғаны назарларыңызға ұсынамыз. Келесі жылға Алла жазса үлкен қажылыққа тегін жолдама әкелдік сізге. Сендер болмасаңдар боталарым. Мен өліп бара жатсам, маған қолым жетпеседі. 64 жастағы орынбасар әжей 25 жасында жесір қалған. Екі қызын тәрбиелеп өсіріп, екеуін де ұядан ұшырған. Талай жыл тағдыр тауқыметін тартқан қарт келер жылы қажылыққа тегін баруға мүмкіндік алды. Діни басқарма сондай Құран, жайнамаз, азық түлік және 100 000 теңге көлемінде қаржылай көмек берді. Ағынан жарылған қария рахметін айтып батасын берді. Семьядан да, жұмыстан да, өмірден де ешқандай қиындық көрмей, осылай жүректерінде Алла тағаланың несі ұялап, өмір жастарың ұзақ болсын. Ең тек қана жақсылық тілеймін, не айтарымды білмей отырмын. Рахмет сендерге. Көп жасаңдар. Бас мүфтидің айтуынша, діни басқарма қарттар мерекесі күніне орай жыл сайын 4 қарияға қажылық сертификатын тапсырып отырады. Бұл әжеміз жалғыз тұрады, қараусыз қалған әже. Сондықтан біздің міндетіміз деп есептейміз, осы қараусыз қалған азаматтарға, әжелерге, аталарға қол үшін беру, ол енді біздің әр мұсылманның міндеті. Бүгінде республика бойынша 49 қарттар үйі жұмыс істейді. Онда 7 000-ға жуық адам бар. Солардың бірі Қуаныш ата. Жастайынан 7 000 қалған. Ал денсаулығына байланысты отбасы бақыты бұйырмапты. Дегенмен мұнда ешбір қариядан кем өмір сүріп жатқан жоқ. Мына жерде күтім жақсы, өз әкешіңдей күтеді. Ешқандай мұң қайғы жоқ деп. 5 мезгіл тамақ ішеміз. Киім беріп отырады. Жаңартып, төсек орынды күнде жаңартып отырады. Қоғамда қарттығын ең жоғарғы деңгейде өткеріп жатқан жұптар да аз емес. Солардың бірі 45 жыл бойы бірге келе жатқан Әміртаевтар отбасы. Айтуларынша, қазіргі жетістіктерінің бәрі де балаларына құйған инвестицияның жемісі. Аллаға шүкір, балаларымның бәрі ешқандай, бір ұлым менің, бір қызым ешқандай ауыр салмақ саған жоқ. Қазіргі жақсы қартаю, Құдайға мыңда тәуба, бізде барлық жағдайымыз жасап отыр, жылына бір рет бізді демалысқа жіберіп отырады. Қазіргі таңда елімізде 2 миллионнан астам қарт бар. Бұл ретте биыл елдегі қарттар мен мүгедектерді әлеуметтік қолдауға 7,5 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінді. 186 мыңнан астам адамға бір жолғы материалдық көмек берілген. Ал елдегі зейнеткерлердің тең жартысына жуығы қоғамдық көлікте тегін жүретін болады. Жұлдыз Байділда, Айнұр Құнанбаева, басты бағдарлама, Астана.